Қызым, асыл гүлім Гүлайым, шаңырақтың кіргізіп тұр шырайын. Сол құлыным бой жеткен бір қалыпта, ақ батамен ұзатайық, ағайын. Құрметті ағайын туыстар, құда құдағилар, дос жарандар, әріптестер, сіздерді аяулы қызымыз Гүлайдың ұзату тойына арналған салтанатты дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты ақпан айының 19 жұлдызы сағат 12.00-де басталады. Мекен жайымыз: Маңғыстау облысы, Маңғышлақ станциясы. Той иелері: Аманғали, Жұмабике.